Арма құрметті көрермен, эфирде жаңалықтар, тізгінде Балым Әлшер. Денсаулық сақтау саласындағы мәселелер талқыланды. Алқа мәжілісіне облыс әкімінің орынбасары Бисен Тәжібаев арнайы қатысты. Ол медицина мекемелерін білікті мамандармен қамту, қажет болса, қажетті мамандықтарды оқыту мәселесін көтерді. Баяндамада айтылған көрсеткіштердің сапасы нашар деп жұмысты ширатуды тапсырды. Жалпы Түркістан облысының денсаулық сақтау құрылымына 45 мемлекеттік мекеме, 756 ұйым, 130 медициналық мекеме және 36 емхана кіреді. Барлық медициналық мекемелерде 2 миллион 60 мың адам тіркелген. Білім саласынан артылған қаржы түгел жайлы мектеп жобасына жұмсалады. Түркістан облысында биыл құрылысы аяқталуы тиіс. 29 жайлы мектеп бар. Білім беру саласынан үнемделген 6,9 миллиард теңгенің 1 миллиард аталған мектептерді инфрақұрылыммен қамтамасыз етпек. Ал жалпы медициналық мекемелердің материалдық базасын сатып алынады. Сондай-ақ денсаулық сақтау саласындағы 135 жедел жәрдем көлігінің қызмет сапасының артуына 90 миллион теңге қарастырылуда. Бұл туралы облыстық экономикалық және бюджеттік жоспарлау басшысы Қанат Әбдіразағұлы мәлімдеді. Бүгін Түркістан облыстық мәслихатының тұрақты комиссиясының отырысында барлық саланың бюджеті сараланды. Әлеуметтік көмек алушылардың санының қысқаруына байланысты 2-3 миллиард теңге қаржы қысқарып жатыр. Бұл қаржылар осы әлеуметтік қамтамасыз ету саласына қайта бағытталуда. Оның ішінде мынау ардагерлер үйіне қажетті құрал-жабдықтар сатып алуға 154 миллион. Сонымен қатар мынау Оранғайда бізде жаңадан бір ғимарат пайдалануға тапсырылды. Нөмірі 6-шы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы болып жаңадан мекеме құрылды. Соның күтіп ұстау шығыстарына 650 миллионды қаржы жоспарланып отыр. Бұдан бөлек мүгедектігі бар адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сүру сапасын жақсартуға жалпы 1,5 миллиардтан қаржы жоспарланып жатыр. Сасық кеуректе кәдеге жарайды. Күлімсейсі қолқа қабатын осы бір өсімдікті кәсіпке айналдырып, өндірісті жолға қоюға да болады. Іргелес көршіміз Өзбекстан кеурек өсіріп, оңтүстік Азия елдеріне экспорттап отыр. Ал біз неге оны кәдеге жарата алмай отырмыз? Жалпы кеуректің кереметі неде? Осы сұрақтарға жауап іздеп, арнайы зерттеу жүргізген едік. Сюжеттен көрейік. Емдік қасиетім ол, әрі суды көп қажет етпейді. Шөлейтті жерде құмды және тасты топырақтарды көптеп шығатын бұл өсімдік кеурек деп аталады. Ел ішінде шайырының өзіндік иісіне байланысты сасық тіркезі тағы жалғанған. Аты бір түрлі болған мен заты мың түрлі ауруға ем. Асқазан, ішкі құрылыс ауруларының алдын алып, буын, ревматизм сынды дерттің де бетін қайтарады екен. Биологиялық активті белсенді зат ретінде ғана қолдануға болады. Және біз 95% бұны тамақ ретінде шетелде қолданылады. Себебі бұның иісіне байланысты, басқа да эстетикалық мәселелерге байланысты Қазақстанда мүлде қолданылмайды. Бұны тек Индия, Қытай, Пакистан, осы ыстық мемлекеттер бар. Сол мемлекеттерде негізі 95-98%-ға дейін Индия мемлекетінде қолданылады. Тамаққа. Как біз дәмдеуіштер дейміз, приправа. Сол ретінде қолданылады. Қолданылу аясы кең болғасын ба, соңғы жылдары аталған шөпке сұраныс артқан. Заңсыз қазып, шегара сырып жіберетін пысықайлар көбейді. Ең сорақысы оны түп тамырымен құрту, жердің тозуына, құмның көшуіне алып келеді. Сондықтан қолда бар алтынның қадірін дер кезінде ұғынып, мәдени өсімдік ретінде қолдан егіп көбейтуге тезірек көшкен абзал. Осы мақсатта қазір өңірге Өзбекстанның орман шаруашылығы министрлігі дәрілік шөптер комитетінің өкілдері келген. Біздің елде Қазақстанға қарағанда кеуректі кәдеге жарату жақсы дамыған. Түрлі сорттары бойынша Үндістан, Пакистан мен Ауғанстанға экспорт жолға қойылған. Сондықтан осы тәжірибемізбен бөлісіп, дәрілік шөпті дұрыс қазу, тамырына зақым келтірместей етіп, көму жолдарын үйретудеміз. Жалпы жаһандық желіде фирула атымен көрсетілген дәрілік шөп негізінен Иран, Ауғанстан, Орта Азияның құмды және тасты топырақтарында өсуге бейімделген. Ал елімізде Түркістан, Алматы, Жамбыл және Маңғыстау облыстарының аумағында көптеп кездеседі. Күтімді аз қажет ететін өсімдік көктемде дән шашқанда арнайы тереңге көмусіз жаңбыр суымен ғана өніп шыға береді екен. Мұның кереметі сонда. Тіршілік нәрін көп қажет етпейді, шөлге төзімді нағыз құм өсімдігі. 45 мың
300 гектардан астам жерде өсімді қора анықталды. Және осы аумақта егіп өсіру тәсілдері де сынақтан өткізілді. Соның нәтижесінде біз экологиялық экспертиза жүргіздік. Қорытынсы бойынша бір жылда 9000 тоннаға дейін экологияға зиян келтірмей, тамырды қазып алу мүмкіншілігі бар. А бірақ біз тамырды қазып алу бізге ол керек емес. Біз тек тамырды өсіп тұрған жерінде сүтін алсақ қана сол бізге жарайды. Соның өзі бізге как полуфабрикат ретінде, жартылай өңделген өнім ретінде біз оны қолдануға болады. 810 тонна бір жылға экологияға зиян келтірмей жинап алу мүмкіншілігі бар осы. Төрт ауданның көлемінде. Міне нақтылай сандар осылай. Қазір Түркістан облысында кеуректі өңдеп шикізат жасауға бір ғана кәсіпорынға рұқсат беріліпті. Ал жауаптылар алдағы уақытта өндіріс көлемін арттырып, салаға инвестор тарту белсенді жүріп жатқанын айтады. Осылайша кеуректі көлеңкелі қазуды тыйып, экологиялық талаптарды сақтай отырып, дәрілік шөпті көбейту көзделіп отыр. Біз Қашқадария, Сұрхандария, Ташкент облыстарына арнайы барып, мынау кеуек отының мүмкіндігінің молдығы және мынау табыстылығының өте жоғары екендігіне көз жеткіздік. Бұл жаңа сала болғаннан кейін міндетті түрде ғылыми дәлелдену керек. Бұл біздің Ордабасы ауданындағы Сейілбек ата шаруа қожалығының төрағасы арнайы зерделеп, қазіргі таңда зауытының бірінші этабы бар. Ол жерде ферусан пастасын өндіреді. Біз енді осы бірінші этапта тұрған зауытты ары қарап екінші, үшінші, төртінші этаптарына жеткізуді және Қазақстанда істеп шығарылған деп біз рынка кірді. Дайын өнімді сатуға біз әбден әлеуетімізді жетеді, оған шикізатымыздың да қоры жеткілікті. Жалпы ресми мәліметке сүйенсек, елімізде 400-ге жоқ сирек кездесетін өсімдік түрі бар. Оның 38-і жоғалып кетудің шақ алдында тұр. Ал кеурекке қазір ондай қауіп төніп тұрған жоқ. Соған қарамастан, мамандар биоалуан түрлілікке нұқсан келтірмеу үшін дәрілік шөпті қолдан егуге көшкен. Ақтарға Мұхаддас, Әділбек Сұлтанхан, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24. Таза Қазақстан акциясы барысында елімізді тау-тастан бастап сайсалаға дейін тек тазалануда. Айта кетейік, әркімнің өз үйінен басталмайма. Ендеше ауламыз қаншалықты таза, өзгеге осы жағынан үлгі бола аламыз ба? Жасыл желегіміз жайқалып тұр ма? Әріптесіміз ауласын баптаудан ләззат алатын ерекше кейіпкердің үйінде болып қайтты. Толығырақ сюжеттен көрейік. Жұмыстан шаршамаймын, өзім жұмыс істесем демаламын, әр кезім қимыласам жасың ауыра бересің. Серік Бейімбетовке салса, таңның атса, күннің батысы бақшадан шықпай жүре береді. Қарапайым құрылысшы күндіз қаланың сәулетіне үлес қосса, кешкісін үйіне келіп жеміс ағаштарын күтіп баптайды. Сондағысы немерелері табиғи таза өнім жесе деген арман. Анығында ол тазалыққа жаны құмар жан, әрі оң қолынан өнер тамған әмбебап әке. Ауласындағы саябаққа ұқсайтын көріністі өз маңдай терімен жасап шыққан. Күнделікті 3 сағат ұйықтап, шаршамай жүре беретін ол өзін үйдің тәжігімінде бәсілдейді. Мұны отанасы Гүлзаттар растап отыр. Жолдасымның ешкім оның қасында істемеу керек, өзі ғана істеп шығу керек та. Біреудің істегенін ұнатпайды. Тек өзі ғана істеп бастан аяқ өзі істеп шығу. Өзінің ойындағысы шығады да сонда. Сонымен басталып кетті бұл құрылыс. Одан кейін осы етіп қасында жүріп, соның енді әрине жары болғасын, ыстығына да келсін, суығына да келсін дегендей, соның қасында жүріп осыны бітірдік. Бақшасындағы жеміс талдарынан бөлек Серік Бейімбетов гүлдерді, көлеңке болатын қалың ағаштарды көптеп отырғызған. Үйінің сыртқы дизайны да осы жасыл желегіне үйлесіп тұр. Әрі мұнтаздай таза, өзі құрылыс саласында қызмет етеді. Онымен қоса сынған бүлінген заттарды да желімдей береді. Дизайнерлік өнерде баршылық, сондықтан баспанасының дәл осылай гүлденуіне бір өзі себеп. Ол адам қолынан келмейтін дүние жоқ дегенге сенеді. Сондықтан қандай іс болса да білек сыбана кірісетін көрінеді. Мәселен, қазір ол салқындатқыш орнатумен айналысып жүр. Кезінде ауылға барып кондер қоям, кондиционер қоям, кейбір сандай айтын істеймін ғой. Есіктің алды қора батады, сап сары вообще. Білмеймін, бізге не приятно өзімізге. Ұрсам да оларға, неғып қарамайсың деймін да. Ең осы мақыл, біресе екі тастады, суарып тастасаң, көгереді деймін да. Соны істемейді да көбісі. Қазір ауылдың баласы істеп жатыр, көгеріп жайлап, үйлерін істеп жатыр, газон егіп жатыр. Көргендер. Кейбіреу андай сұрайды. План сұрайды, қалай істеу керек. Есін алдым. Келіп сұрайды, сыз берем.
Серк Бейімбетовтен үлгі алатын тұрғындар қатар көп. Қызығушылықтан қандарға кейіпкер гүл, ағаш көшеттерінен беріп жәрдемдесет. Өйткен ол тазалық пен жап жасыл желек адам көңіл күйін көтеретін тылсым терапия деп сенеді. Кейде мұнысын бақшама қарамасам жүр алмаймын. Бұл менің дертім деп әзілдеп жылы жауып жатады. Балым Әлшер, Досжан Аяған, Мақсат Оңалбай, Түркістан 24. Түркияның Анталия қаласында домбыраға ескерткіш қойылды. Ұлттық аспапты лұқтауға Қазақстанның Анталиядағы бас консулдығы ұйытқы болған. Қалада жасалған монументтің биіктігі 3 метрден асады, тұғырының өзі 1 метр. Ескерткіштің салтанатты ашылу рәсіміне қала тұрғындарынан бөлек жергілікті билік өкілдері, шетел дипломаттары қатысты. Нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дегендей, қазақпен бір тұтас жалғасқан нағыз өзіміздің аспабымыз деп білеміз. Сол диадан алып бірге үлестердік. Ерекшелігі қазақтың ұлттық аспабына арналған монументі шетелде тұңғыш осы Анталияда бой көтерді. Біз үшін үлкен мәртебе. Жалпы түрік жарты соңғы жылдарда домбыраға деген әуесі артқан. Түркістандық жас балуан Азия балалары ойындарынан жүлделі оралды. Ресей елінің Якутск қаласында өткен дүбірлі жарыста түркістандық балуан Құдырет Ерімбетов 38 келі салмақта бақ сынап күміс медальді жеңіп алды. Чемпиондар мектебінің спортшысы Тәжікстан, Беларусь, Ресей, Әзірбайжан елдерінің балуандарын жеңіп, финалдық белдесуде ғана қарсыласына есе жіберген. Бүгін оны туған елі зор мақтанышпен күтіп алды. Түркістан теміржол вокзалындағы күтіп алу іс-шарасына қала әкімінің орынбасары мен қалалық мәслихат депутаты да келді. Түркістанның мақтанышы Құдырет Базарбекұлы 10 жасынан бастап грек-рим күресімен кәсіби түрде айналысады. Ол облыс орталығындағы нөмірі 18-ші мектеп гимназиясының 9-ші сыныбында оқиды. Бірінші белдесуімде Тәжікстан балуанымен күрестім. Ол оңай болған жоқ, өте қиын болды. Оны ұтып шықтым. Екінші белдесуімде Беларусия балуанымен күрестім. Қобалжу болды, оны да ұттым. Үшінші белдесімде сол жерлестерімен күрестім, Ресей. Ол да қатты қиын болған жоқ, жақсы. Оны ұтып шықтым. Төртінші белдесімде Әзербайжан балуанымен күрестім. Ол енді қиын болды. Соңғы секундқа шейін күрестім. Соны ұтып финалға шықтым. Финалда Өзбекстан балуанымен күрестім. Түркия Шанхай ынтымақтастығы ұйымына тұрақты мүше болуға мүдделі. Бұл туралы Ердоған Вашингтондағы саммиттен кейін мәлімдеді. НАТО Украина кеңесінен кейін баспасөз мәслихатын өткізуге ол терроризмге қарсы күресте одақтастар арасындағы ынтымақтастыққа сүйенетінін баса айтты. Түркия енді Шанхай ынтымақтастық ұйымына тұрақты мүше ретінде кіруі керек. Мен осы мәселе бойынша барлық тұрақты мүшелерден қолдау сұрадым. Ата жұртымыз Орталық Азия елдерімен әр салада ортақ пайда негізіндегі ынтымақтастықты дамытуға дайынбыз, әрі мүдделіміз. Шанхай ынтымақтастық ұйымы Азия елдерімен диалог орнатуға өте ыңғайлы платформалардың бірі екенін атап өткім келеді. Еске сала кетейік, Астанада өткен саммитке Ердоған серіктестік елдің басшысы ретінде қатысқан еді. Түркияда ресми мәліметтерге сәйкес 4 миллионға жуық босқын бар. Осы мәселеге алаңдаушылық білдірген Ердоған ұйымның терроризмге қарсы күресте қолданатын саясатын қолдайтынын жеткізді. Осымен бізге жеткен ақпарат тәмам.